Салматсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады дүние жүзінде және қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды халықаралық оқиғаларды шолып өтейін талибанның ауғанстандағы ұрыс қимылдары жандана түсті жексенбі күні содырлар елдің оңтүстігіндегі гильмент уәлиятында стратегиялық жағына маңызды санген ауданын басып алды гильмент уәлияты губернаторының орынбасары Мухаммед ян расул яр дүйсенбі күні азаттықтың ауған редакциясына содырлардың сангин ауданын ауған әскерімен бірнеше күндік соғыстан соң басып алғанын растады оның сөзінше әскери нысандар талибанның қолына түспеген сенбі күні расул яр фейсбукте ауғанстан президенті ашраф ғаниге егер орталық үкімет көмек жібермесе талиптердің гилмент уәлиятын басып алу қаупі туатынын ескерткен ол өткен айда ұрыстан үкіметтің тоқсан сарбазы қаза тапқанын айтады апиын өндірілетін д әлем бойынша басым бөлігі гельментте өсетіндіктен уәлият талибан содырлары үшін маңызды территория болып саналады 2014 жылдың соңында ақш бастаған халықаралық коалиция ауғанстандағы миссиясын аяқтап бұл елден әскерінің негізгі бөлігін шығарып әкеткен соң шабуыл мен зорлық зомбылық күшейген ауғанстан мәселесі дүйсенбі күні астанада өткен қазақстан мен еуропа одағының сыртқы саясат өкілдерінің кездесуінде де сөз болды бұл келіссөз туралы хабар таратушы журналистерді ұйымдастырушылар кіріспе бөлім біте сала залдан шығарып жіберді астанада еуропа одағының сыртқы саясат және қауіпсіздік жөніндегі жоғары комиссары федерика могерини бастаған дипломаттар қазақстандық әріптестерімен келіссөз өткізді жиынды ұйымдастырушылар журналистерге тек могеринидің қысқа кіріспе сөзін аудио мен видеоға жазуға рұқсат берді жоғары комиссар еуропа одағы үшін аймақтағы қауіп қатерді ескерген кезде орталық азия елдерімен ынтымақтасудың мәні зор екенін айтты могерини мықты азаматтық қоғам экономикалық жетістік пен қауіпсіз дамудың кепілі екенін ескерте кетті қазақстанның сыртқ істер министрі ерлан ыдырысов сөйлеп жатқан кезде ұйымдастырушылар журналистерді кезесі өтіп жатқан залдан орындық та қойылмаған дәлізге ығыстырып шығарды ыдырысовтың сөзінше қазақстан мен еуропа одағы арасындағы келіссөзде ауғанстан мен украина мәселелері талқыланған татарстандағы президенттік институттың тағдыры шешілетін күн таяды ресей президенті татар президентінің болу болмауын республика халқы шешеді деп мәлімдеген бірақ татар белсенділер жергілікті парламент кремльдің саяси қысымына қарсы тұра алмайды деп қауіптенеді татарстанның президенті қызметін таратуға қарсы белсенділер соңғы бірнеше күн ішінде қарсылық акцияларын үдетті олар республиканың өз президентін иелену құқығына қол сұқпауды талап етеді желтоқсанда өткізген баспасөз мәслихатында ресей президенті владимир путин бұл мәселені татар халқы шешеді деген сенбі күні бір топ белсендісі наразылық пикетін өткізіп автономиялық республиканың парламенті кремльдің ығына жығылып президент қызметін қолдан береттеген деген айтты татарстанның өз президентін иелену иеленбеуә мәселес желтоқсанның жиырма үші күні республиканың мемлекеттік кеңесінде қаралуы мүмкін соның қарсаңында бұл мәселеге қатысты президенттік институтты жақтаушы қоғам белсенділері мен әлеуметтік желі қолданушылары белсенді түрде ашық пікір айтуға көшті босқындар дағдарысы мен жаңа террористік шабуыл толқыны кезінде еуропа елдеріндегі сайлауларда консерваторлар мен әсіре оңшыл иә солшылдардың социал демократтар мен либералдардан үстем түсу үрдісі жалғасып жатыр Жексен күні испанияда өткен парламент сайлауында күтпеген жерден жергілікті коммунистердің одақтасы солшыл саясаткер бастаған партия көп дауыс жинады осылайша испанияның 40 жылдық тарихы бар қос партиялы саяси жүйесі өзгеріске ұшырады 37 жеті жастағы солшыл интеллектуал жазушы саясаттанушы пабло иглесиас бастаған жаңа подемос партиясы испанияның 350 орындық парламентінің 69 мандатын иеленді еліміздегі жаңа саяси дәуірді бастадық әлеуметтік теңдікті қорғап жемқорлықпен күресеміз деді иглесиас испанияның консерваторлары 120 орын еленіп саяси көпшілікке айнала алмай қалды социалистер 91 орынға қол жеткізсе тағы бір жаңадан құрылған азаматтар партиясы 40 мандат алды Подемос пен азаматтар жалпы электораттың 20 пайыздан астам дауысын каталония мен баскилер жерінде алға шыққан ал мадрид пен валенсия сияқты ірі қалаларда екінші орында тұр бұл жағдайдан соң испанияда енді тек коалициялық үкімет құрылады Бағдат қаласында 78 екінші жылдан бері үзіліп қалған ирак аруы байқауы қайта ұйымдастырылды қауіпсіздік шаралары барынша күшейтілген екі сағаттық салтанатсы церемония кезінде ирактық армян қыз деп жарияланды жиырма жастағы армян текті ирактық сұлу тамар Горигян сенбі бүгін өткен арулар байқауында бас жүлдеге лайық деп танылды іс шараны ұйымдастырушы хумам аблобайди сұлулық байқауының иракта жетпіс екінші жылдан бері бірінші рет өтіп тұрғанын айтады ол Бағдаттың сұлулық пен сән астанасы бола алатынын дәлелдеп терроршыларға сес көрсеткенін мәлімдеді қатаң күзет қойылған бағдаттағы клубтардың бірінде өткен байқауға көрермендер ретінде қатысушылардың достары мен туыстары шақырылған жарысқа бірнеше күн қалғанда ішінде бес мұсылман қыз бар тоғыз ару қуғындаудан қорқып қатысудан бас тартқан ал негізгі бәсекеге он бір қатысушы түскен ұйымдастырушылар бұл байқау ирактың жағымды бейнесін қалыптастырады деп үміттенеді бүгінгі кейбір маңызды халықаралық оқиғалар реті осындай болып шықты тағы жүздескенше күн жақсы